Махамбет Утемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінде тәуелсіздік күніне арналған мерекелік шара өткізілді. Салтанатты жиында білім ордасының дамуына зор үлес қосқан оқытушылар мен қызметкерлерге құрмет көрсетілді. Мерекелік шарада Махамбет Утемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің басқарма төрағасының ректорының міндетін атқарушы Нұрлан Серғалиев университет ұжымын тәуелсіздік күнімен құттықтады. Қазақ елінің алтын тамырына айналған Қазақстан республикасының тәуелсіздігін күні құтты болсын. Ширек ғасырлық уақытта еліміз үлкен жетістерге қол жеткісе, біздің Махамбет университетте биік белестерді бағындырды. Университетімізде қол жеткен жетістермен табыстарымыз ел тәуелсіздігін және сол тәуелсіз елдің білім ордаларында қызмет етіп жатқан ұлағатты ұстаз еңбегінің жемісі. Нұрлан Серғалиев білім мен ғылымды дамыту жолындағы толағай табыстары мен айтулы жетістіктері үшін университеттің бірқатар ұстаздары мен қызметкерлерін құрмет грамоталарымен және алғыс хаттарымен марапаттады. Кәсіподақ комитетінің атынан бағалы сыйлықтар табысталды. Енді университеттің биылғы карантин жағдайында болса да үлкен жетістіктерге жетіп отыр. Бұл біріншіден біздің университетіміз үлкен үш ғылыми проекті, яғни ғылыми жобаны ғылым және ғылым білім комитетінен қаржыландыру грантының негізінде ұтып алды. Бұл бірінші болса, екіншіден биыл халықаралық білім беру ұйымдарының аккредиттеуінен біздің университетіміз сәтті өтті. Мерекелік кеш дәстүрлі түрде мәдениет және өнер факультетінің талантты студенттерінің шығармашылық концертімен қорытындыланды. Динар Жұмабекқызы, Айбек Сағынғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.